Эфирде спорттық интеллектуалдық шытырман бағдарламасы. Біздің бағдарлама шыныққан шымыр. Білекті жас өрендерді өз ара сайыстырып. Оза шапқан балаларды анықтайтын бағдарлама. Талғар, сен білесің бе? Осы кедергілерді өту үшін мұқты болу керек. Бәріне білемін. Әсіресе жартасты бағындыру үшін мұқтап дайындалып, шынығып жаттығу керек. Олай болса, қандай жаттығу жасау керек екенін достарымызға көрсетейік. Баста. Сағаттың тілінде иіліп оңға бір. Сағаттың тілінде иіліп солға бір. Оң аяқ, сол аяқ. Жаттығу оң аяқ. Олай болса, бүгінгі қатысушыларымызды ортаға шақырайық. Бәрекелді шақырсақ, шақырайық. Алғашқы қатысушымыз Сәбит, Алматы қаласы. Және Балқаш қаласынан келіп отырған Назерке. Сонымен қатар тағы бір ойыншымыз Нұрдәулет Астана қаласы. Олай болса біз бастаймыз! Бірінші кедергіміз жартас. Ойыншы 1,5 метрлік биіктікке тез өрмелеп қана қоймай, өзінің ептілігін көрсете білуі тиіс. Не ғұрлым тез өрмелеп шықса, келесі кедергіні бағындыруға өтеді. Жартасқа алғашқы болып шығатын Сәбит. Сәбит, саған бүгін жанкер болып кім келді? Әкем. Ой, бәрекелді. Қанеке, тек қана алға. Алға, Сәбит. Ендіше Асқар Таудай әкеңнің асыл үмітін ақта. Кеттік! Е, алғашқы кедергілерден өтуді Сәбит бастады. Осы жартас биігінің ортасына жақындап қалған Сәбитке сәттілік тілейміз. Себебі жартастың биігін бағындыру оңай шаруа емес. Әр қадамын байыппен, өте сақтықпен басып келе жатқан. Сәбиттің аяғы алысы жаман емес. Жылдам, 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 Сәбит, қанеке, біз саған сенеміз. Я, өмірде байсалды, әрі сабырлы жігіт екені көрініп тұр. Міне, еш асықпай, жартас биігіне де жетті. Санаулы сәттерден кейін Сәбитте осы шыңның басына жеңіс жалауын қадайтын болады. Қане, енді аз ғана уақыт аралығында Сәбиттің бұл кедергіден өтетініне сенімдіміз. Міне, бәрекелді деп айтамыз. Және тамаша өнер көрсетті. Жарайсың, Сәбит. Және ол дәреге жетті. Жарайсың, Сәбит. Бүгінгі ойында Назеркенің жанкүйері кім екен? Әпкем. Бәрекелді, ендіше әпкеңе сәлем жолдайық. Сәлем. Таған сәттілік тілеймін. Кеттік. Жартас биігін бағындыруды Назерке де бастады. Аяқ алысы жаман емес. Себебі бұл кедергілерден өту үшін үлкен сақтық қажет. Және әр тұтқадан абайлап ұстап жартас биігін бағындыруың қажет. Мінекі жарайсың, Назерке, мықты қыз екенсің. Иә, Назеркенің жанкүйерлері дәл қазіргі сәтте қобалжып тұрғаны анық. Себебі жартас биігінің ортасына жеткен Назеркенің бұл кедергілерді бағындыру үшін әлі алда бірнеше адымдық және бірнеше сәттік биіктерді бағындырар
кезеңі бар. Енді... Неке мәреге де аз қалды, қанеке Назерке. Межелі жерге жақын, егер осыған жетер болса, уақыт көрсеткіші жақсы болады. Бір сәт ойланып тұрып қалды. Я қажетті жерден ұстап, қолайлы жерге аяқты қою үшін асықпау керек. Себебі дәл қазір шалс басып, осы тұтқаларды ұстауда қол тайып кететін болса, онда жартас биігін басынан бастап бағындыруға тура келеді. Ондай қателікке, олқылыққа Назерке жол бермейді, және ол да бұл кедергіні бағындырды. Жарайсың. Бүгін Нұрдәулетке қолдау көрсетіп кімдер келді екен? Әке мен ана. Ой, бәрекелді. Ендіше әкең мен анаңа жалынды сәлем. Ойнымызды бастаймыз, алға. Ата-анасының үмітін ақтауға тырысатын және талпынатын Нұрдәулет батыр жартасқа өрмелеуді шапшаң бастады. Ал біздің құтқарушылар мен көмекшілеріміз әркез дайын. Жылдам, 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 қане, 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 өрмеле, өрмеле. Міне көрсетілген бағыт-бағдар бойынша Нұрдәулет те жартасқа өрмелеп келеді. Абай болу керек. Міне байқадыңыздар ғой. Егер тұтқадан ұстау барысында қажетті жерге қолыңыз дұрыс қойылмаса, тайып кететін болсаңыз, онда жартас биігін бағындыруды басынан бастау қажет болады. Олай болған жағдайда сіз уақыт көрсеткішінен ұтылатын боласыз. Міне көзді ашып жұмғанша, Нұрдәулет те... Қанеке тағы да? Тағы да бір рет. Межелі жерге жақындап келеді. Жанкерлерде дәл қазір өте қобалжып тұр. Сақ болу керек. Жарайсың. Асқан ептілікпен өте жақсы шеберлік көрсеткен Нұрдәулет міне жартас биігін бағындырды. Бәрекелді. Жарайсың. Жарайсың, Нұрдәулет. Екінші кедергіміз аспалы көпір. Ойыншының мақсаты көпірдің соңына дейін құламай өту. Сәбит, аспалы көпір шытырманың ең қиын кедергілерінің бірі. Қорықпайсың ба? Жоқ. Дайынсың ба? Иә. Ендіше кеттік. Сәбит көпірден өтуге сақадай сай, себебі міне аспалы көпірдің асау толқындарынан өту оңай емес. Қане, қабәт дегені құлап кетті. Қане, тағы да жылдам-жылдам. Ойынды басынан бастайды. Міне, шалс басқан сәтті көріп отырмыз. Бұл жерде тепе-теңдікті сақтау өте маңызды. Я көпірдің жасыл аймағы өте қаты тербелетіндіктен, ол жердегі толқындарға төтеп беру оңай емес. Енді шапшаң қимылдаған Сәбит бұл жолда қателікке бой алдырды. Қабәт деген ай тағы да құлап кетті. Қане, Сәбит, біз саған сенеміз. Сәбит, алға, қорқпа. Қане, жылдам. Себебі жылдамдықты үдетпесе, уақыт көрсеткіші төмен болады. Сондықтан Сәбитке барынша сақ болу керек, және тепе-теңдікті сақтау керек. Міне, тамаша таңдалған тәсіл. Қане, кей, Сәбит, бәрі келді. Қане, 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 жарайсың. Керемет. Назерке жартастан өтіп, аспалы көпірге келіп жетті. Назеркен дайындық жақсы шығар. Иә. Олай болса, кеттік. Бір қарағанда көпірден өту оңай сияқты, алайда әсте олай емес. Себебі... Қабат деген ай құлап кетті. Қанеке, дегенмен ойынды жалғастырасың. Аспалы көпір тербелгенде, оның асау толқындарына төтеп беру тіпті мүмкін емес. Бұл жерде ең басты дүние ол тепе-теңдікті сақтау. Міне бейне қайталауда шалыс басқан сәтті көріп отырмыз. Біздің көмекшілеріміз дер кезінде өз орнынан табыла білді. Енді Назерке бұл аспалы көпірден өтуді қайта бастады.
барынша сақ мұқият болу керек. Тепе-теңдікті сақтау қажет. Міне, әдемі әдіс тепе-теңдікті сақтап тұру үшін оңтайлы шешім тапқан Назерке бұл кедергіден де өтті. Бәрекелді. Жарайсың! Назерке сабақты қалай оқиды? Сабақты өте жақсы оқиды. Үздік оқушы. Бір, екі, үш, Нұрдәулет кетті. Нұрдәулеттің шеберлігін байқап көрейік. Қабеттегіне бір деммен өтіп кететін сәтте... Қабет деген ай құлап кетті. Қанеке, сен ойынды қайтадан жалғастыраласың. Бейне қайталау барысында біз Нұрдәулеттің құлаған сәтін көріп отырмыз. Көпшілік ойлауы мүмкін дегенмен өте жұмсақ жайлы жерге құлады. Басты әттегін ай дейтін дүние ол осы жарысты басынан бастағаны. Ал енді тепе-теңдікті сақтау тұрғысында өте ұтымды әдісті жасады қап әттегін ай. Құлап кетті, қанеке Нұрдәулет, үшінші мүмкіндігін бар. Міне ата-аналарының... Үмітін ақтау керек. Енді үшінші мүмкіндікте ешқандай олқылыққа бой алдырмай, осы аспалы көпірден жүгіріп өту керек. Қане, соңғы сәтте осы бір тәсілді таңдайды. Дегенмен бұл кезеңді бағындыру қажет. Қане, Нұрдәулет, жарайсың! Жарайсың! Нұрдәулет, қандай сабақтарды жақсы көреді? Нұрдәулет математиканы жақсы көреді, еңбек және дене шынықтыру. Өз айтып отырады, салауатты өмір салтын қалыптастыру керек, деп әрдай осы спортты өзіне жақын тұтады. Керемет, Нұрдәулет! Екі кезеңнің қорытынсы бойынша Сәбитте 1 минут 57 секунд, Нұрдәулетте 2 минут 37 секунд, Назеркеде 3 минут 19 секунд. Үшінші кезең – айналы бөлме. Бұл сайыста ойыншы 4 қабырғасы айнамен қапталған бөлмеге кіреді. Ойыншы қойылған сұрақтарға яне жоқ деп жауап беру керек. Егер ойыншы 3 сұраққа да дұрыс жауап бере алмаса, ол төмен құлайды. Айналы бөлмеде қазір Сәбиттің білім көкжиегін тексеретін боламыз. Сәбит, дайынсың ба? Иә. Онда мұқияттың да бірінші сұрақ. Бір жылда 369 күн бар. Жоқ. Бірінші сұраққа дұрыс жауап берді. Келесі сұрақ. Дұрыс жауап бердің. Жарайсың. Төрт түлік малдың бірі ит. Жоқ. Сәбит екінші сұраққа да дұрыс жауап берді. Соңғы үшінші сұрақ. Күздің соңғы айы қараша. Иә. Бәрекелді, неткен білім, үш сұраққа да дұрыс жауап берді. Бәрекелді, жарайсың, Сәбит. Сәбит, жарайсың, жанкерлерге сәлем. Назерке жартасты бағындырды, аспалы көпірден өтті, айналы бөлмеге келіп жетті. Назерке мұқияттың да бірінші сұрақ. Сәрсенбі сөзінде үш буын бар. Иә. Бірінші сұраққа дұрыс жауап берді. Екінші сұрақ. Жарайсың. Шайба мен футбол ойнайды. Жоқ. Назерке екінші сұраққа да дұрыс жауап берді. Бәрекелді. Соңғы сұрақ. Мұхтар Әуезов ақын. Жоқ. Назерке үш сұраққа да мүдірмей дұрыс жауап берді. Дұрыс жауап берді, жарайсың, Назерке. Жарайсың, керемет жауаптар. Нұрдәулет, мектепте жақсы оқисың ба? Иә. Ендіше қазір мектепте оқыған біліміңді тексеретін боламыз. Нұрдәулет, бірінші сұрақ. Дүйсенбіден кейінгі апта күні бейсенбі.
Я. Өкінішке орай бірінші сұрақтан қателесті. Нұрдәулетте соңғы мүмкіндік қалды. Алаңдама, Нұрдәулет, қанеке. Сөз әріптерден құралады. Нұрдәулет? Жоқ. Өкінішке орай екінші сұрақтан да қателесіп төменге құлады. Өкінішке орай соңғы сұраққа да жауап бере алмады. Дегенмен жарайсың, Нұрдәулет. Төртінші кезең. Арнайы бөлмеде лазер сәулелері құрылған. Ойыншы сол сәулелерге тиіп кетпей бөлменің соңына дейін жетуі тиіс. Егер ол лазерге тиіп кетсе, дабыл белгісі қағылады. Сәбит, бұл кезең қырағылық пен ептілікті аса қажет етеді. Және де ең басты шарт лазер сәулелерін тигізбей өту. Бұл жерде лазер сәулелері қақпандай құрылған. Міне одан өту үшін тың әдіс таңдау керек. Бір лазер сәулесіне тиіп кетті. Бұл жерде Сәбиттің таңдаған тәсілде өте тың екен. Ол ешқандай бөгетке қарамастан шынжырдың бәрін үзіп өткен. Алып батырдай бір ізге салып, дәл қазір лазер бөлмесінен өтті. Жарайсың. Назерке, алған бетіңнен тайма. Кір. Міне, сарбазға тән сақтықпен, Назерке де бұл лазер сәулелерінен оңай өтудің әдісін тапқан сияқты. Құпиясы көп, осы өрмекшінің торындай құрылған лазер сәулесінен өту оңай шаруа емес. Әлі ешқандай лазер сәулесіне тиген жоқ, жарайсың. Жарайсың? Расында мақтауға тұрарлық жұмыс жасап келеді. Жанкүйерлерде және бізде бірдеммен тамашалап отқан Назеркенің қап әттеген ай дейтін бір түсі болды. Дегенмен бұл лазерлі бөлмеден де өтті. Назеркенің өмірлік ұстанымы қандай? Назеркенің өмірлік ұстанымы алға, алға және тек алға. Жарайсың! Нұрдәулет, шаршама талма бекке самға. Міне ата-анасының үмітін ақтайтын Нұрдәулет осы шытырмандағы жарыс жолында шын шебер екенін дәлелдеу керек. Ұпай санына қосылған ондық бағасы ештең етпейді. Қабат деген ай, қанеті, қанеке. Егер осы шытырманның барлық кезеңін жеңіп өтетін болса, онда атана алдындағы үмітті ақтаумен қатар өзінің достары арасындағы беделде жаңа оқу жылында артатыны сөзсіз. Ал Нұрдәулет осы мақсатты орындау үшін, осы арманға қол жеткізу үшін аянып қалмау керек. Лазер сәулелерінен сақ болу керек. Міне, сарбаздай сақтық қажет. Құпия жұмысқа тапсырмаға аттанып бара жатқан Нұрдәулеттің жұмысы өте жақсы аяқталды. Бәрекелді. Төртінші кезеңінің нәтижесі бойынша Сәбиттің уақыт көрсеткіші 3 минут 2 секунд, Нұрдәулет 4 минут 13 секунд пен екінші, Назерке 4 минут 15 секунд пен үшінші келеді. Бесінші кезең. Бұл сайыста ойыншы сегвейге мініп, белгіленген бағыт бойынша жүріп, сызыққа ілініп тұрған тымақты қамшымен атып түсіруі тиіс. Сәбит, бұл кедергіде барынша жылдамдық танытып, лабиринттен адаспай өтуге тырыс. Кеттік! Бұрылысы көп бөлмеге
алғаш болып аяқ басқан Сәбит дәл қазір дұрыс жолды табу қажет. Ол осы кезеңге өткен сәтте міне солға бұрылып өзінің алғашқы таңдауын жасады. Енді дұрыс жолды табу үшін тағы да бірнеше бұрылыстан өтуі қажет. Қане балақай осы тұста таңдау қажет. Жоқ. Ол дәл қазір тіке өтіп кетіп міне тұйық тап берді. Қап әттеген ай, басқа жолға түсіп кеттің қанекей. Артқа қарай. Дегенмен аяқ алысы жаман емес, себебі сегвейді сырғанаудың өте тамаша тәсілін меңгеріп алған Сәбит дәл қазір міне межеге апарар жолға түсті. Енді қолға қамшы алып тымақты атып алу қажет. Қане балақай, бәрекелді. Енді жалғыз соққымен сол тымаққа дәл тигізу керек. Керемет нәтиже. Міне бейне қайталау барысында біз Сәбиттің қамшымен жасаған дәл соққысын көрдік. Назерке, тымақты атып түсу үшін ең алдымен сан торапты лабиринтті өту қажет. Дайын болсаң, кеттік! Міне лабиринт. Бұл адамды адастыратын осындай қиылысымен бұрылысыға бөлме. Иә, өмірде жол табу үшін де осындай бөлмелерден өту маңызды. Сегвейі бір бұрышқа тірелген Назерке. Тағы да. Сегвейді үйрену әрине қиын, сондықтан тұрыстап жүре алмай жатыр. Аяқ алысы жаман емес. Міне осындай жолдардан өту шын мәнінде жеңіске деген құштарлық барлық адамға, барлық жарыскерге қажет. Сондықтан қанекей, Назерке, жылдамырақ артқа бұрыла ғой. Бұл жерде жол табу қажет. Міне тағы да адасқан сыңайлы. Уақыт сырғып өтіп жатыр. Алған бағыттан таймау керек. Иә, бұл құпиясы көп бөлме. Мәреге жеткізетің жолға түстің жарайсың. Бәрекелді, енді қолға қамшы алып тымақты қағып алу керек. Міне тымаққа жақындады. Бір соққы. Нұрдәулет, аяқ алсың жаман емес. Алған бетіңнен тайма. Кеттік. Я, дәл қазір сегвейді өз ырқыңа көндіру де оңай шаруа емес. Әрине, оған сегвейді меңгеру оңайға түспеген сияқты. Қанеки, сенің қолынан барлығы келеді. Біз саған сенеміз. Міне мұз үстінде сырғанағандай дәл қазір сегвеймен өте баяу және сақ қимылдап келеді. Бірдеммен жүгіріп өтермеді. Ережеге сай бұл бөлмелерден тек сегвеймен өту керек. Қане, қане, тағы да жылдамырақ, жылдамырақ. Өзінің де ойлаған әдісі өте әдемі. Және осы орайда Нұрдәулет, қап әттеген ай, бір қажетті бұрылыстан өтіп кетті. Дегенмен соның маңында тұрған. Өкінішке орай дұрыс жолға түсе алмай қалды. Қанеке, артқа қарай, артқа, Нұрдәулет, артқа. Енді Нұрдәулеттің ең бұл сайыста ұтылған тұсы ол сегвейді өте баяу айдауында. Дәл қазір қажетті жерге жетті, енді қолға қамшыны алып, осы уақыт
қалпақтан ұтылған есені қалпақтан қағып алу керек. Міне, дәл қазір қолға қамшы тиген бойда тұмақты соғып алады. Иә, қамшымен қасқыр алған міне аталарының шеберлігін бұл жолда қолданып көрді. Алтыншы кезең. Асауды үйрету. Қатысушы асау атқа мініп, тұлпарынан неғұрлым ұзақ уақытқа дейін ауып түспеуге тырысуы тиіс. Уақыт өткен сайын аттың жылдамдығы да үдей түседі. Мінекей соңғы сайыста келіп жетті. Сәбит шытырманның асауын тақымдап бағындыралар мекен. Кеттік! Ал асауға тұсау салатын Сәбиттің ендігі ерлігін байқап көрейік. Ең алғаш осы жылқы жануарына ер тоқым салып ерттеп мінген ата бабаларымыз болса, міне Сәбит сол батыр бабалардың ерлігін қайталауға жақын. Және осы асау аттың міне дәл қазір асау аттың мінер жағына құлады. Қабат деген ай құлап кетті, дегенмен жақсы көрсеттіңіз. Иә, жақсы нәтиже. Асау аттың мінер жағына құлаған Сәбиттің бейне қайталау барысында өте жақсы өнер көрсеткенін тамашалап отырмыз. Бұл сынақта шыдамдылық пен табандылық қажет. Қанеке, алға! Міне, Тұмар ханым мен Зариналардың ұрпағындай дәл қазір Назерке де осы жылқы жануарының үстінде. Ал асауға бас білдіруде, асқан шеберлік қажет болатын. Қане-қане қап әттеген ай құлап кетті, дегенмен жақсы көрсеттіңіз. Бұл жолы жылқы жануарының мінер жағынан құлаған Назеркенің бейне қайталау барысында міне шалыс басқан түсін көріп отырмыз. Нұрдәулет, саған сәттілік тілеймін. Қанеке, алға! Қай батырдың болмасын серігі болған осы тұлпарлардың тізгінін ұстауда Нұрдәулеттің шеберлігін байқап отырмыз. Және уақыт көрсеткіші жақсы дегенмен қамшылар жағынан құлап қалған Нұрдәулеттің қабат деген ай құлап кетті, бірақ жақсы көрсеткіш көрсетті. Бұл жолы көрсеткіші жаман емес. Тақымды қаттырақ қысуға жетеді. Дегенмен алдағы жарыстарда сәттілік тілейміз. Бүгінгі додамыз өз мәресіне келіп жетті. Сайыскерлер ойынға бар күш жігерін салды. Олай болса, бүгінгі сайыскерлеріміздің ойын нәтижелерін жариялайық. 6 минут 28 секунд уақыт көрсеткіші Нұрдәулетте. Ой, бәрекелді. Назерке шытырманның кедергілерінен 5 минут 30 секундта өтті. Жақсы нәтиже. Ал Сәбиттің уақыт көрсеткіші 3 минут 32 секунд. Сонымен бүгінгі күннің жеңімпазы Сәбит. Жеңісіңмен құттықтаймыз. Бүгінгі сайыс өз мәресіне жетті. Келесі көріскенше, шытырманның қызығын бөліскенше.